Достар, бүгін өте дәмді үй жағдайында бургер жасаймыз. Менің каналыма тіркеліп, қоңырау шалына басып қойыңыздар, алдағы уақытта көп жаңа рецепттермен бөлісіп отырамын. Бургер өте дәмді, барлықтарыңыз жасап көріңіздер. Ең әуелі апарасын дайындаймыз, ол үшін сүт пен суды жылытып аламыз. Жып-жылы сүт пен судың үстіне қамыс қантын қосамыз. Кез келген қант қоса берсеңіздер болады. Оның үстіне дрож қосамыз, яғни аштықыны. Ерітілген сармай қосып, жақсылап араластырамыз. Бургерге әдемі өң беру үшін мен осындай қызыл түсті бояғыш қостым. Бояғышты қоспасаңыздар да болады. Жақсылап араластырамыз осылай. Бетін пешевой пленкамен немесе ауа шықпайтындай етіп жауып, жылы жерге 10-15 минутқа қойып аламыз. 15 минуттай мінекей уақыт өтті, оған енді үстіне тұз қосамыз. Онды осылай біртіндеп қосып, араластырып, жақсылап қамыр елейміз. Артық ұн қоспауға тырысыңыздар. Егер қамыры жабысып жатса, қолдарыңызды майлап алсаңыздар болады. Бетін осылай ауа кірмейтінде етіп, пешевой пленкамен жауып, жылы жерге 1-1,5 сағатқа қоямыз. Біздің қамыр көтерілуі керек. Қамыр көтерілгеннен кейін қолымызды майлап алып, теңдей 5 бөлікке бөлеміз. Шамамен 80-90 граммдай шамасында. Бес бөлікке бөліп болғаннан соң қамырды қатты баспай осылай дөңгелетіп, табаның үстіне бір-бірінен алшақ етіп қоямыз. Әр қамырды қойған сайын бетін жауып отырыңыздар, әйтпесе қамыр кеуіп қалады. Жылы жерге 10-15 минуттай қойып аламыз. Мінекей біздің массамыз көтерілді. Бетіне жұмыртқан жақсылап араластырып осылай жақып шығамыз. Жұмыртқаны жақып болғаннан соң бетіне осылай күнжіт сеуіп шығамыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 20-25 минуттай пісіріп аламыз. Енді бургердің котлетін дайындауға кірсеміз. Фарш пен пияздың үстіне татымына қарай тұз, бұрыш қосып, оның үстіне жүгері крахмалымен бір кішкентай жұмыртқа қосамыз. Және оған кетчуп қосамыз. Кетчуптың неғұрлым сапалы түрін қосыңыздар. Жақсылап араластырамыз. Мінекей бургердің қамыры пісті. Енді котлетімізді қуырамыз, осылай шамамен 130 граммдай өлшеп аламыз. Өлшеп алғасын осылай алақанымызбен формасын келтіреміз. Котлеттің мөлшерін осылай үлкендеу қылуға тырысыңыздар, өйткені қуырған кезде ол кішірейеді. Котлеттерді екі жағынан қызарғанша қуырып аламыз.
котлетті қуырып алғаннан соң пешке салатын ыдысқа салып 180 градуста қызып тұрған пеште 10 минутқа салып аламыз. Осылай табанның үстіне пергамент қағазын төсеп, осылай комы ірімшігін қойып шығамыз. Ірімшік балқығаннан кейін оттың астын өшіріп, табанның ішінен шығарамыз. Неке ірімшікті осылай балқытып аламыз. Енді соусты дайындау үшін майонез, кетчуп және зәйтүн майын осылай араластырамыз. Бургердің қамырын осылай ортасынан үлкендеу пышақпен кесеміз. Неке қамырдың ортасы міне осындай. Енді соустан 2 шай қасықтан осылай жағып шығамыз. Оның үстіне салат жапырағын осылай қоямыз. Бургердің қамырының размеріне сәйкестендіріп, осылай артық жерін жыртып немесе кесіп алып тастасаңыздар болады. Салат жапырағының үстіне котлетті қоямыз. Тұздалған қиярды қойып шығамыз. Оның үстіне қызанақ қоямыз. Бағанағы балқыған ірімшікті қызанақтың үстіне қоямыз. Енді оның бетін екінші қамырмен осылай жабамыз. Неке осылай видеодағыдай етіп, барлығын осылай жасап шығамыз. Енді бургер жылжып кетпеу үшін осындай таяқша қойсаңыздар болады. Бұл бургерді жасап көруге кеңес беремін. Видео ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Арнама тіркеліп, қоңырау шалып басып, жаңа видеоны жіберіп алмаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын!